Мен атам Абдулла, туған жерім Франция, бірақ өзім ұлтым араб. Бір жыл болады Қазақстанда тұру үшін. Қазақстанға әрбастан қандай мақсатыңыз бар? Бірінші сеп спортпен, яғни кейбір спортшылар бөледім. Олар дзюдомен айналысты. Тараздан деген қысы Елдос Сметов деген ағайымыз. Сол оны бейнелер тексердім, көрдім, өзім сұрадым ғой. Ол өзі қай жақтан екен. Оны мен айналсайын деп, өлейін деп. Сол сұрадым, Инстаграмда іздедім, интернетте, ғаламторда сол. Ол мен байқадым Қазақстандан деген, Қазақстан қайда деп өзім сұрадым. Іздедім, бәрін ақпараттар, Қазақстан, қазақша деп. Ютубта кейбір ақпараттар тағы іздедім. Контенттер аз, өкінішке орай, бірақ қазақша қалай таптым кинолар мен. Кейбір кинолар болды YouTube-та, Томирис, Мун Бала, Ұлы Дала Зары, жақында Ұлы Дала Таны шықты, Қаш деген кинолар. Сол кинолар өте мықты болды, дәстүрлі көрсетті, мәдениеттер көрсетті, қазақша көрсетті. Соның маған не ғой, қызығушылық үлкенірек болған. Солай келді бірінші. Қазақтар үшін ғаламторда іздедім. Кейбір бауырлар кездестірдім. Олармен сөйлестім, оларға ауызша тәжірибе керек болған. Олар маған Қазақстан туралы айтты, қазақша туралы сол үйретті маған. Қызығушылық үлкенірек. Соны олар маған айтты, мен сені шақырамын, Қазақстанға кел, бәрін көрсетемін деп, соны келдім. Машалла. Ахой, қалай? Алейкум салам, бәрекелді. Ұнайды ма? Ұнайды, бәрекелді. Мен де. Тым көп жел. Сон суық. Сыртқым сатып алмадым. Енді бірінші рет не ғой, бір жыл бұрын келдім. Тек бір айға. Тек сіру үшін. Алматыда болдым. Шымкент, Астана, Көкшетау деген жер. Тексердім, қатты ұнады, бауларым қатты жақсы, өте жақсы адамдар. Сол күшіп кеткім келеді деп ойладым. Қазір немен айналысыңыз? Спортмен ба? Жалпы немен. Спортмен қазір қазақша күреспен. Екі апта бұрын көкпармен айналыстым. Өзім мұғалімін, французша, ағылшынша үйретемін адамдарға қазақ тілінде. Өзім блогермін. Әсіресе қазір ғаламтор, себе ғаламтор, бізде диплома керек емес. Мен қалай бастадым, яғни өзім бастадым. Адамдар оларға французша тәжірибе керек болған. Олар көмектесті ақырында, ағылшынша, французша. Сосын өзім қазақша қалай оқыдым, сол әдіс бойынша адамдарға французша беремін, ағылшынша беремін. Себе менің ойымша сол әдіс ең дұрыс, сосын ең қызық болады, ең тез. Солай үйретемін. Қазақша күреспін дедім әрі жылдың? Көп енді, өте көп. Соңғы Наурыз, 22 Наурызда бардым жарысқа. Мен ойладым, дзюдо жетеді. Бардым, бірақ мүлдем басқаша. Шынымен, айналысуымыз керек қазақша күресіп. Өте жақсы, өте мықты спорт екен. Сі бұл? Окей, ба, дүйкө, шүйвіні есі, Астана, а Black Belt, Black Belt Gym, пұр мәнтіріне әкімі фрер қазақ. Әлхамдулла, тұу ба тұ-тұ бен, лантренмен сі супер бен пасе. Ils sont très très forts. Ils sont très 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 forts. J'ai été plutôt impressionné. J'ai beaucoup aimé et j'espère pouvoir revenir ici. Неге Афганистанға барасың деп сұрады. Оларға бір түрлі болады әрине. Сонымен Қазақстан көп ақпараттар болмайды, сол өзі білмеді. Қазақстан үлкен мемлекет, бірақ енді көп адамдар білмейді сол мемлекет туралы. Оларға бір түрлі, бірақ мен түсіндіремін,
қалай түсіндіремін оларға қызығушылық келеді. Сон енді көрсетемін, о, Қазақстан әдемі, адамдар жақсы, спорттар, ұлттық спорттар өте күшті, тағамдар арнайы, бешбармақ, орда деген. Оларға қызық болады. Менің әкем ол оған бәрі-бәрі шынайы соны айтам. Оған жақсы енді. Мен жолым таптым ол қонышты. Анамға кішкене ауыр болады. Мен оны ең үлкен бала. Сол жағдай арқылы оған кішкене ауыр болады. Қош жігіттер. Бүгін сіз қазақшыңызда тексереміз. Пробкада тұрмын. Кетесіз тұрмын. Бірінші сөз пробкада тұрмын. Развязка. Развязка. Өзім сұрадым, қалай көмектесе аламын қазақтар, Қазақстан, қалай пайдалы бола аламын осы мемлекетте. Сол TikTok туралы ойладым, көрсетуім керек қазақша сөйлейтін, өзім көрсетуім керек қазақ тілінде сөйлесем, сол құрмет беруім керек. Солай-солай ойладым. Қиындықтар болған, бірақ дұрыс әдіспен бүкіл шет тілдері оңай болады. Мен қазақша 0 деңгейден орташа деңгейге 4 ай ішінде. Ал жоғары деңгейге 7 ай. Ол Далазары деген кино бастадым, яғни оқыдым. Тарихи қалай, қандай қиындықтар болған қазақтарға сол оқыдым. Сон өзім Алжирден ғой. Бізде Франция не ғой, орталап алды. Біздің тарихымыз өте жақын, сол үшін қалай сезімдер, мен қалай жақсы-жақсы түсіне аламын қазақтар жағдайы, олар жағдайы сол. Бізде деп Алжирде француз тілінде адамдар сөйлеседі, кейбір арабша білмейді, мүлдем білмейді. Сол жағдайды яғни өзім түсіне аламын. Сосын ауыр болды, маған да ауыр болады. Не болған Алжирде өте ауыр. Сосын қазақтар не болған оларға, мен де не ғой, эмпатия деген болады. Сол Ұлы Далазары өте көңілсіз, қайғылы деген кино. Көрдіңіз ба? Көріңіз керек тағы. Жылайсыз. Аппақ келін. Міндетті түрде болу керек. Аппақ келін. Мынау кино көп не ғой? Өте жақсы кино, тәжірибе үшін, несі үшін. Олар ауыл деген жақта болады адамдар. Қалай сөйлеседі, оңтүстіктен деген адамдар, сол өте мықты болады, өте-өте жақсы. Себебі, мысал үшін, біз қалай оқимыз шет тілдері, далада мүлдем болмайды. Яғни далада басқаша болады, шал қазақша болады, диалекттер болады, тез-тез оқиды, кейбір әріптер, кейбір не ғой, дана жеді адамдар. Мысалы айтады, олап жатырсын айтпайды, олар ойлап жатсын, жатсын деп айтады, жатырсын емес. Сол қиындықтар болған. Апақ келін аламыз ба? Болды. Осы. Өте мықты. Сосын танымал ғой, 8 миллион көру бар. Мақсатым ол бұрын саяхатта ұжай. Саяхатта ол бауларыммен танысу болды. Ал қазір мен тәжірибе бойынша, сол тәжірибе бойынша, мен қазір көшіп кетем деп Астанада. Мәңгілік 10 жылға деген отыру үшін деген құжат жасауым керек. Витнасничный орыша білмеймін. Сол қызыр деген карт бар. Алайын деп, отырамын, торайын деп Қазақстанда. Енді маған ең қызық нәрсе адамдар. Әр қайда табиғатты әдемі жерлер болады, бірақ мен адамдар тексерін деп, сол адамдар өте жақсы адамдар болды. Қонақ жай көрсетті, мейірімді, қандай құрмет берді, махаббат берді, себебі қазақша біледім, олар қуаныш болды енді. Сол махаббат, құрмет қайтып бергім келді. Сол, яғни өмір сүру үшін, өмір сүру қатты ұнады Қазақстанда.